Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Жылзай Маратқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Білікті мемлекеттік аппарат. Абай облысында Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының филиалы ашылды. Ешкімде ештеңе де ұмытылмайды. Семейліктер тәжік оған шекарасында қаза тапқан сарбаздар деске алды. Жүректерді жүрекпен емдеген алтын қолды хирург Бұланов Бекжан Серікбосынұлының құрметіне меморалдық тақта ашылды. Елімізде орын алып жатқан саяси реформалар түрлі саладағы жаңа бастамаларға ықпал етті. Сондай қазақстандықтардың мемлекетті басқару ісіне араласуын саяси көшбасшыларды қалыптастыруға жол ашуда. Бұл президенттің әділетті Қазақстан құру жолындағы маңызды қадамдарының бірі болды. Мемлекет басшысы мәлімдемесінде бірқатар сала жұмысына қатысты нақты тапсырмалар берді. Оның ішінде инфрақұрылымды дамыту, салауатты өмір салтын қалыптастыру да бар. Бұл туралы жергілікті спорт саласының басшысы былай дейді. Бастамаларға қолдау көрсетеді деп ойлаймыз. Жалпы қаламыздың көркіне, қаламыздың жолдарына назар бөлінсе деп ойлаймыз. Инфраструктурасына спорттық нысандар салынса деп ойлаймыз қаламызда. Спорттық инфраструктураға келетін болсақ, ауыл ел бесігі деген үлкен жоба бар елімізде. Облысымыз бойынша 2023 жылға жоспарланып отырған жалпы сомасы 1 миллиард 441 миллион теңге соманы құрайтын үш жоба көзделген. Бүгін Семейде Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Абай облысындағы филиалы ашылды. Облыста қадамын бастап жатқан жаңа оқу орнында мемлекеттік қызметшілер біліктіліктерін көрсететін болады. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Абай облысы бойынша филиалы ашылды. Салтанатты шараға Абай облысы әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков, академия филиалының өкілдері мен Абай облысындағы мемлекеттік қызметшілер қатысты. Мемлекеттік басқару академиясының басты міндеті мемлекеттік қызметшілердің біліктіліктерін арттырып, оларды қайта даярлау. Жаңадан ашылған облыс болғасын, мемлекеттік қызметкерлердің көбі жастар, жаңадан қызметке келіп жатқан азаматтар. Оларды қайттан оқытып, біліктілігін арттыруға бұл филиалдың мүмкіндігі зор. Бұл филиал бізде енді айта кетсек, 3,5 мыңдай мемлекеттік қызметкер бар. Оның ішінде оның жартысы мынау өзі жергілікті органдарға қатысты, жартысы республикалық мекемелердің жұмысшылары. Бүгінде мемлекеттік қызметшілерге қойылып отырған талап басқа. Орталыққа жалтақтамай, жергілікті жерде мәселені шешуге дағдылану керек. Мемлекеттік органдардағы жұмысты ұйымдастыру мәдениетінде толық жаңғырту міндет. Целью мероприятия является... Шараның мақсаты мемлекеттік қызметкерлерге қосымша білім беріп, біліктіліктерін көтеру. Көзқарастары жан-жақты дамыған кәсіби білікті Абай облысының мамандарын даярлауға үлес қосу. Абай облысының мемлекеттік қызметшілері осыған дейін Өскемен қаласындағы филиалда біліктіліктерін жетілдіретін. Енді өз облысымызда филиал құрылды. Бұл аймақтағы қызметкерлерге жаңа мүмкіндік. Бұндай оқу біздің қаламызда облыс болғалы бірінші рет болып отыр. Қазір тобымыз жан жақты бүкіл облыстан жиналған әріптестеріміз жиналып бірге сабақ өтудеміз. Енді бұндай шаралар ары қарай осы облысымызда көркейіп болғанына қуаныштымыз. Сабақ мазмұнды, өте сапалы, білімді тренерлер дәріс беруде. Біздің біліктілігімізді арттыруға үлес қосып жатқан барлық тренерлерге алғысымды білдіремін. Академияның Абай облыстық филиалы жаңа Қазақстан үшін кәсіби мемлекеттік қызметшілер аппаратын даярлауға ықпал етпек. Нұргүл Садықова, Малика Мұхтарова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Әлихан Бөкейхан университетінің 25 жылдығына орай парасаттылық, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың негізі атты дөңгелек үстел өтті. Шараға Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан сарапшылары қатысты. Әлихан Бөкейхан университетінің 25 жылдығына орай парасаттылық, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың негізі тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Жас ұрпақтың бойындағы жоғары рухани адамгершілік құндылықтарды, парасаттылық пен ізгілік, жауапкершілік дағдыларын қалыптастыруды көздеген жиын барысында ғылыми зерттеулер мен құқықтық қызметтегі үздік тәжірибелер ортаға салынды. Оқу орын болашақ мамандарды еліміздің білікті де адал азаматтарын тәрбиелеу үшін осындай ауқымды шараға ұйытқы болды.
Негізгі мақсатымыз бұл дөңгелек үстелдің ол жастардың бойында рухани адамгершілік, парасаттылық, осындай құндылықтарды бойдарына қалыптастыру. Өйткені дәл осындай жастар біздің мына келешектегі мемлекеттік қызметте, практикалық қызметте орын алатын осы студенттер кейін диплом алғаннан кейін. Сондықтан дәл осы жастар осындай сыбайлас жемқорлыққа төзімділіктерін көрсетіп, сондай тұрғыдан азамат ретінде болып қалыптаса, бізге де өте қуанышты. Іс-шараға ғылыми қызметкерлер, жоғары оқу орны оқытушылары, докторанттар, магистранттар, заңгерлер, мемлекеттік билік және жергілікті өзін-өзі басқару органдарының өкілдері, колледж оқытушылары мен жалпы білім беретін мектеп мұғалімдері қатысып, бүгінгі таңдағы өзекті мәселелерді көтерді. Біздің еліміздегі ең өзекті мәселелердің бірі бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдардың жүзеге асырылуы. Сонымен қатар бұл бізге не береді? Бұл біздің қоғамдағы болашақ жастарға деген өте үлкен тәрбие. Ол тәрбиені қалай айтамыз? Тәрбие бұл жерде құқықтық сауаттылықты нығайту. Сонымен қатар мына құқықтық сананы, құқықтық мәдениетті қалыптастыру. Дөңгелек үстел аясында Әлихан Бөкейханов пен Алаш партиясының басқа да өкілдерінің патриоттығы, ұлтжандылық қасиеттері үлгі етілді. Ұлт мақтаныштарын насихаттау арқылы жас ұрпақтың бойындағы жоғары рухани адамгершілік құндылықтарын арттыру көзделді. Ортада парасаттылықты насихаттау, жастарды адал азаматтар етіп тәрбиелеу оқу орнының басты ұстанымы. Біздің ата-бабамыз үшін рух сөзі өте қастерлі ұғым. Сонымен қоса ұлттық руханиятқа рух та, мәдениет те, тіл де, тіпті иман, ар-ұят мәселесі жатады. Әр қазақ жастары осыны білген абзал. Осы кезде ғана біз мәдениетімізді, тілімізді жоғалтпай сақтап қала аламыз. Әлихан Бөкейхан университетінің 25 жылдығына арналған бас қосу барысында Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, сондай Қазақстанның әр түкпірінен ғалымдар онлайн байланыста болды. Сарапшылар осындай формат тәжірибе алмасып мәселелерді шешуге үздік алаң деген баға берді. Нұргүл Садықова, Ерасыл Дүйсенбеков, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Президент тапсырмасына сәйкес елді мекендерде кадрлық тапшылық мәселесін шешу маңызды. Бұл ретте жас мамандарға қажетті жағдай жасалуда. Көкпек ауданының әкімі осы мақсатта Семейдегі Мұхтар Әуезов атындағы колледж студенттерімен кездесуге арнайы келді. Білім ордасында ауданның 41 түлегі білім алуда. Семейдегі іргелі оқу орындарының бірі Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледж. Білім ордасында 1300-ден астам болашақ ұстаз білім алуда. Бұрын мұғалімдер семинариясы болған қасиетті шаңырақ, қазаққа танымал ұлт зиялылары білім алған орда. Тарихы мен тамыры тереңде жатқан оқу орнында қазірде мектепке дейінгі және бастауыш пәндік бағыттар бойынша болашақ ұстаздар даярланады. Еңбек нарығында педагогикалық колледж түлектеріне сұраныс жоғары. Көкпек ауданының әкімі білім ордасының жұмысымен танысып, студенттермен кездесті. Сондай ақ өңірден шыққан студенттерді аудандағы бос жұмыс орындарына тарту мақсатында кездесу өткізді. Көкпек ауданының әкімі Ділдәбек Оразбаевтың айтуынша, елді мекендердегі маман тапшылығы мәселесінің алдын алу үшін барлық жағдай жасалған. Оның ішінде баспанамен қамтамасыз ету басты назарда екендігін айтты. Қазақстандағы ең бір осындай орта білімді дайындайтын номер бірінші колледж бойынша өзім тұрған есептеймін осы колледжді. Себебі үлкен тарихы бар колледж. Жаңа өзіңіз аралап көрсеттіңіз ғой бізге қаншама ұлт тұлғалары біздің осындай ұлтымыздың жаңашырлары, қаймақтары осында білім алды, осында дәріс берді. Бүгінде колледжде ауданының 41 түлегі білім алуда. Олардың басым көпшілігі оқу озаттары. Мемлекеттік бюджет есебінен оқуға қабылданған жастар. Аудан әкімі белсенді әрі үлгілі студенттерге 50 000 теңге көлеміндегі сертификаттар мен алғыс хаттар табыстады. Оқу орнының басшысы Шағангүл Шанаеваны Көкпекті ауданының асыл анасы төсбелгісімен марапаттады. Ерлік белсенді, жақсы оқиды, осы жердің көптігін жұмыстарына, қала бердің қала, республика деңгейінде де өздерінің белсенділіктерін көрсетіп, танымал болып жүрген студенттер. Сондықтан осындай тамаша студенттерді, білімге, ғылымға, ниетті,
тәжірибе жинақтап жатқан осындай мұғалімдік мамандыққа, тәрбиешілік мамандыққа бет бұрып өздерін тәрбиелеп жатқан біздің жастарымызға осындай керемет жастар тәрбиелеп жатқан көкпекті өңірінен рахмет айтамын. Жиын соңында Ділдәбек Оразбаев жас мамандарда білімдерін туған жерінің игілігіне жаратуға шақырды. Алаштың білім ордасы Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледж түлектері үшін ауданда қашанда есік ашық екенін жеткізді. Шұғыл Сұлтанмахмұдова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Қалыптасқан дәстүр бойынша 7 сәуір күні Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскерінде, оның ішінде 55-11 әскери бөлімінде тәжік ауған шекарасында қаза тапқан қазақстандық жауынгерлерге арналған ерлікті еске алу күн аталып өтті. Қазақстан Республикасы әскерлерінің қазіргі ұлттық ұланның жедел мақсаттағы бөлімдерінен 2000-нан астам сарбазы мен офицері 1993 жылдан 1998 жылға дейін Қазақстан Республикасының жекелеген атқыштар жиынтық батальоны құрамында тәуелсіз мемлекеттер достастығы шекарасының тәжік ауған учаскесін күзету жөніндегі жауынгерлік міндеттерді орындады. 1995 жылдың 7 сәуірі қайғылы күн болды. Шекара бекеттері арасындағы Пянж өзенінің бойындағы Пшихавр тау шатқалында қазақстандық жауынгерлер ауған маджахеттерінің нысаналы шабуылына ұшырады. Жаумен шайқаста Қазақстан Республикасы ішкі әскерінің 17 жауынгері қаза тауып, 33-і әртүрлі дәрежеде жараланды. Біздің сарбаздар өмірлерін қыл үстіне қойып, әскери міндеттерін соңына дейін орындады. 55-11 әскери бөлімінің әскерилері 17 батырдың ескерткішіне гүл қойып, 1 минут үнсіздікпен сарбаздардың рухына тағзым етті. Сегодня мы собрались, чтобы почтить память наших воинов. Бүгін біз тәжік ауған шекарасындағы жауынгерлеріміздің рухына тағзым ету үшін жиналдық. Ешкім қаза тапқан адамды тірілте алмайды, ол ақиқат. Бірақ олардың ерліктерін жадымызда жаңғырту біздің перзенттік парызымыз. Каждый бой без потери личного состава не бывает. Әрі жекпежек адам шығынынсыз болмайды, сондықтан біздің миссиямыз жыл сайын осы шайқастарға қатысқан жауынгерлерді, оның ішінде тәжік ауған шекарасындағы соғысқа қатысқан сарбаздарды жинап, 55-11 әскери бөлімінің қайтыс болған 17 сарбазын еске аламыз. Біз оларды еш қашан ұмытпаймыз. Семей медициналық университетіне қарасты университеттік аурухананың жүрек қан тамырлары хирургиясы бөлімінің меңгерушісі болған ангиохирург Планов Бекжан Серікбосынұлын еске алу мақсатында аурухананың қабырғасында мемориалдық тақта ашылды. Шараға Семей медицина университетінің ұжымы, хирургтың курстастары, достары, шәкірттері және туған туыстары келді. Толығырақ алдағы сюжетте. Бекжан Серікбосынұлы Буланов 1974 жылы Аягөз ауданында туған. Семей мемлекеттік медицина институтында емдеу ісі мамандығы бойынша білім алды. Еңбек жолын Семей мемлекеттік медицина университетінің медициналық орталығында ангиохирург дәрігер болып бастаған. Жоғары санатты кардиохирург, ангиохирург Орталық Азия мен Қазақстанның жүрек қан тамырлары хирургтары қауымдастығының, ресейлік тамырлы хирургтар қоғамының, Қазақстанның кардиоторакалдық хирургтар қоғамының және еуропалық кардиохирургтар қауымдастығының мүшесі болды. Қаншама адамның өмірін сақтап қалған алтын қолды хирург білікті маманды әріптестері еске алды. 2013 жылы алғаш рет біздің өңірде, өзіміздің облысымызда кардиохирургия бөлімін ашты. Жүздеген мыңдаған адамдардың дертіне шипа жасады. Бүгінгі біздің іс-шара кейінгі ұрпақ есте сақтау үшін жасалып отыр. Дәл мен үшін Бекжан Серікбосынұлы біздің қазіргі заманымыздың қаһарманы болып қала береді. Бекжан Серікбосынұлы еңбек еткен университеттік аурухананың қабырғасында мемориалдық тақта ашылды. Бекжан Серікбосынұлы Семей медициналық университетінің ауруханасында жұмыс істеген кезеңде бөлімшеде операциялық араласудың жасанды қан айналымы жағдайында коронарлық артериялық шунттау, жұмыс істеп тұрған жүрекке коронарлық артериялық шунттау және емдеу диагностикалық манипуляциялардың заманауи әдістері енгізілді. Оның басшылығымен іш және кеуде қолқасына операциялар, тамырларға пластикалық операциялар игерілді. Бекжан Серікбосынұлы является одним из основоположников кардиохирургической помощи семейской.
Бекжан Серікболсынұлы Семей өңіріндегі кардиохирургияның негізін қалаушылардың бірі. Оның бастауымен алғаш рет ашық жүрекке ота жасалды. Бекжан Серікболсынұлының арқасында жыл сайын 100-ге жуық ашық жүрекке ота жасалды. Сонымен қатар жүрек қан тамырлары хирургиясы бөлімінде заманауи жоғары технологиялық емдеу әдістері енгізілді. Біздің қазақ елі әсіресе Семей өңірінің тұрғындарына жергілікті жерде қол жетімді сапалы медициналық көмек алуға мүмкіндік туды. Жүрек қан тамырлар жүйесінде медициналық хирургиялық тәсілдердің дағдыларын жетік меңгерген, артериялық жүйе мен жүрекке күрделі операциялар жасаған тәжірибесі мол дәрігер еді. Оның көптеген авторлық ғылыми зерттеулері жарық көрген. Коронавирусқа қарсы күрес жолында өмірден өткен Бекжан Бұлановтың денсаулық сақтау саласына сіңірген еңбегі өлшеусіз. Аслан Ертіспаев, Әділжан Бейсенғазенов, Семей телеарнасы. Бүгін қасиетті Рамазан айының басталғанына 16 күн болды. Мейірім мен кешірім айын жұрт асыға күтетіні рас. Дәл осы айда адамдар бір-бірінен кешірім сұрап, жақсы жаққа өзгеруге амал жасайды, ораза тұтады. Ал жалпы ораза тұтудың талаптары қандай, ол қандай жағдайда бұзылады деген сұрақтарға әріптесім жауап іздеп көрген екен. Сюжетте толығырақ. Негізі ораза ұстаудың рухани һәм денсаулыққа да пайдасы өте көп. Рухани пайдаларының бірі адам баласын сабырлыққа, төзімділікке тәрбиелейді. Жалпы мұсылман қоғамында осы Рамазан айында қылмыс азаятыны белгілі. Себебі осы айда мұсылман адам өзін және өзгелерді жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыяды. Нәпсісін тізгіндейді, мейірімді, кешірімді болады. Енді оразаның бұл адам баласына пайдасы өте зор. Біріншіден Алла Тағала исламда 5 парыз берген, бірінші кәлима шахадат болса, екінші намаз оқу, үшінші қасиетті Рамазан айында ораза ұстау, төртінші зекет беру, бесінші қажылыққа бару. Бірінші Алла Тағалаға иман келтіргеннен кейін қалған төрті өзі бөлік-бөлік құлшылық ғибадат болып есептеледі. Біз көп жағдайда осындай сұрақтардың арасында көп естейміз, егер намаз оқымаса оразасы қабыл емес деген көп сұрақтар дейсіміз. Негізі бұл дұрыс айтылған сөз емес. Өйткені намаз оқыса адамдар бар, ораза ұстамайтын адамдар бар. Өйткені денсаулығы келмейді, зекет те бермейді, өйткені жағдайы жоқ, қажылыққа да бармайды. Сонда біз оның намазын қабыл емес деп айта алмаймыз ғой. Рамазан айында жастардың, әсіресе мектеп оқушыларының ораза ұстауына қатысты мәселелер туындап жатады. Ұстаздар оқушылардың түнде ұйықтамай, сабақта қалғып мүлгіп отыратындарынан арызылықтарын білдіріп, әлеу желіде түрлі посттар салады. Жалпы ислам дінінде осы тақырыпқа қатысты не айтылғанын имамнан сұрап білдік. Ең бірінші балаға кім жауапты? Ата-анасы жауапты. Үйдегі солай ғой. Егер ата-анасы мұсылман болып, оларға үйрету мақсатында ғана ұстаңдар деп атса, ол болады. Бірақ оны мәжбүрліп ұстату дұрыс емес. Олар ұстамаса да ешқандай бір оған жаза немесе күнә ешқандай жазылмайды. Балиғат жасқа толмағандықтан. Енді бұл жерде жас балалардың ұстауы оларға күнә болып жазылмайды ғой. Міндетті емес, сауап емес, сауап, бірақ міндетті емес. Оларға не жағынан зиян? Ол жаққа оларға білім алу жағынан зиян. Солай ғой. Сол үшін ал білім алу міндетті, парыз. Сол үшін оған білім алу керек пе, немесе ораза ұстау керек пе деген кезде оған білім алу бірінші парыз болады. Семей шаһарының тұрғындары Рамазан айы жайлы не ойлайды? Семейліктер ораза тұтқан адамға қойылатын талаптар жайлы біледі ме деген сұрақтарға жауап іздедік. Қала тұрғындарына осы тақырыпқа байланысты микрофон ұсындық. Я өзіме ораза ұстаймын, әрине дұрыс қой, ол жағынан бір жағынан өзіңде жаман нәрселерден тиылып, бір жағынан ораза көбінесе айтады ғой ғалымдарымызда азаға пайдалы деп. Ораза жалпы кешірім айы дейді ғой, бүкіл жер шарындағы мұсылмандар үшін ортақ бір өте бір игі әрекет деп айта аламын. Ал енді оқушылардың ораза ұстауына келетін болсам, өз басым қарсымын. Өйткені қанша айтқанмен жас ағза оның өсіп даму үшін оған күнделікті шу уақыт тамақ ішіп тұру қажет деп ойлаймын. Оқушылар ұстауға болмайды, өйткені мен медицина қызметкерімін бұрынғы. Өйткені өсіп келе жатқан организмге ол керек жоқ. Оразаның қадір қасиетін білетін жасқа жеткенде ұстау керек. Ораза тұтқан адам белгілі бір іс-әрекеттерден тыйылу керектігі белгілі. Қоғамда адамның оразасын бұзатын дүниелер жайлы сан түрлі пікірі бар. Абай Құнанбайұлы атындағы мешіттің наиб имамы осы тақырыпқа да тоқталды. Оразаны бұзбайды, егер ол ұмытып іш болса суды, немесе тамақ ішіп әбден тойып алды, әбден тойып алғаннан кейін оның ораза екені есіне түсті, оның оразасы бұзылған жоқ. Немесе су ішіп атып есіне түсті, ей мен оразамын ғой деп есіне түскен уақыттан бастап ол сол суын тоқтату керек ішуін. Егер де ол ішуін әйтеуір бұзылып қойды деп ары қарай іше берсе,
онда сол күнгі оның оразасы бұзылды. Рамазан айында адам баласы бойындағы жаман қасиеттермен күресіп, жақсыға ұмтылады, өзін-өзі тәрбиелейді. Имам қазір мешітке баратын жастардың саны едәуір көбейгенін айтып отыр. Бұл қуантарлық жағдай, дейді Ерлан Омаров. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Сонымен қатар спорт жаңалықтарына тоқтала кетейік. Елімай командасы бірінші лигадағы алғашқы кездесуін Ақжайық командасымен тең дәрежеде бастады. Есеп 1-1. Бұл қайта жанданған команда үшін үлкен жетістік. Бүгін футбол жанкерлері жергілікті ойыншыларды ерекше құрметпен әуежайдан қарсы алды. Келесі ойын 14 сәуір күні Спартак стадионында өтеді. Я хочу поздравить всех семейских болельщиков. Семей жанкерлерін құттықтаймын. Біз тарихи ойын ойнадық. Семей командасы қайта жанданды. Бірінші кездесу сыртта өткен жылы премьер лигада ойнаған Ақжайық командасымен болды. Командамыз шебер ойын көрсетті. Бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.